шем қыламыз. Батырларыңның басын айза қылып, ұлдарыңды құл, қыздарыңды күң етеміз. Керей, інімнің қаны сенің мойныңда. Қанға қан, шық жекпе-жекке. Міне балам, қыраңың дайын болды. Қандай әдемі. Әке, өзім ұшырайыншы. Жарайды, ала қой. Кез келген халыққа бәрінен бұрын асқақ рух керек. Ал қазақтың ұлттық рухы оның ерлігінде жатыр. Нұрсұлтан Назарбаев. Ал мен алтын кездік тауып алдым. Қане, бері тұршы көрейін. Жоқ, бұл менікі. Қызғаншақ, Бермеймін. Бұны мен таптым. Бер дедім мен саған. Сенікі емес. Бұл не жарық? Жаңа кездік қайда? Міне қызық. Қайда жоғалып кетті? Төртеу түгел болса төбедегі келет, алтау ала болса ауыздағы кетет деген осы. Бекер таластыңдар. Ата, жаңа ғана мына ескерткіш нұр шашқандай болды. Байқамадыңыз ба? Сонда бұл кісілер кімдер? Балалар, бұл қазақ мемлекетінің негізін қалаған, ұлтымыздың әділетті де батыр хандары, Керей мен Жәнібек. Ата, олар жөнінде айтып беріңізші. Жарайды айтайын. Сонау 15 ғасырдың басында Алтын Орда ыдырап, бір бөлігін Жошының ұрпақтары билеп тұрды. Благодарствуем вам, Барак-хан. Мы передадим ваше послание нашему князю. Сіздің жолдауыңызды жеткіземін дейді, хан ием. Халықтан шағым түсті. Орда маңында қарақшылар пайда болыпты. Тездетіп жасақ жіберіп, оларды құрықтау керек. Жібек жолы бойындағы керуендерді қорғауды мықтап тапсыр. Орындаймыз. Мәртебелі хан ием, ұлы ұстаз шұғыл хабармен қабылдауыңызды сұрайды. Кірсін. Ханем, аспан әлемінен үрейлі хабар әкелдім. Айта бер, ұстаз. 77 жылда бір келетін құйрықты жұлдыз көрінді. Ол жер бетіне әсер етпей қоймайды. Қара күштер оянуы мүмкін. Сақтық жасаңыз. Болат, бауырым, ру басыларын таңбалы тасқа жина. Бірлігімізді бекемдеп алатын кез келді. Керей мен Жәнібекте барсын. Қазірден бастап ел өміріне араласа берсін. Орындаймыз. Ой, осы тас атудан жалықтым. Соны айтса шыдамым таусылды.
Бұған не дейсің, Жәнібек? Сол да сөз бе Керей? Көрдің бе? Мен саған одан зорын көрсетейін. Үлкен құмыраға қараш. Кәне. Байқамай қалдым, кешіріңіз. Батыр аға, сақпан атуды, сойылдасуды үйреттіңіз. Енді қылыштасуды үйренсек? Алдымен атуды үйреніңдер. Біз садақ тартып нысанаға тегізуді білеміз. Қалай? Ол қозғалмайтын нәрсе. Сендер қашқанға тигізіп, атқаннан бұлтаруды үйреніңдер. Сонда тышқан атамыз ба? Барақ хан таңбалы тастың басына жиналуды тапсырды. Мұнда не болады? Бұл қандай тас? Бұл елдің бірлігін айқындайтын қасиетті тас. Әр рудың басшылары өз таңбаларын осы тасқа қою керек. Егер таңбалар түгел болса, ортадағы шаңырақтан нұр төгіледі. Ол нұр елдің бірлігінің, тұтастығының белгісі. Уа, игі жақсылар! Жау айтып келмейді. Сақтансаң сақтайым деген. Қасиетті жерде бірлігімізді айқындап алайық. Қане, таңбалы тастарды қойыңдар. Неге нұр төгілмеді? Қарабектің таңбасы қойылмады. Өзде көрінбейді. Қайда жүр өзі? Болат Сұлтан, сен не дейсің? Ол неге келмеген? Хан ием, Қарабектің келмегені ел бірлігін жақтамағаны ғой. Онсы нес? Қарабектен ондайды күтпеген едік. Іштен шыққан жау жаман. Әйтеуір арамызға ірткі түспесін. Құйрықты жұлдыз көрінгенде қара күштер бас көтереді. Солардың ісі болмаса жарар еді. Ал біз ұрпаққа бірлікті мұра етіп қалдыруымыз керек. Онсыз болашағымыз қараңғы. Ендігі жерде бірлік үшін күресеміз. Батыр ата, енді не болады екен? Қарабек деген кім? Аттарың даяр ма? Иә, кеше ғана тайыма бас білдірдім. Енді менің тайымды үйрету керек. Барыңдар онда. Тез. Эй, Қарабек, Қарабек. Келе бер. Бұл халықты бір-біріне жау етіп, өз қолыммен жойып жіберем. Менің айтқаныммен жүрсең билікке де, байлыққа да жетесің, Қарабек. Бұл саған таңбалы тасқа бармағаның үшін сыйлығым. Бір тамшысын ішкен адам қасиетінен айырылады, өз жанына жау болады. Әбілқайырды таққа отырғыз, ол да менің айтқаныммен жүретін болсын. Тақта Барақ хан отыр емес пе? Оның көзін жой. Ал аузынан сүті кеппеген Керей мен Жәнібектің жарасы жеңіл. Ләббай тақсыр. Ассалаумағалейкум. Біз келдік, аға. Жақсы ат ер қанаты деген. Ал сұлтандарым, қайсың мінесің?
Не бол? Әлде қорқып тұрсың ба? Мен бе? Ешқандай да. Жалсам жер көтереді. Ал Қанекей сұлтаным, тақымыңа мықты бол. Айтчу, жануар. Сұлтандар! Алысқа ұзамаңдар! Қызылжар жақта қарақшылар болуы мүмкін! Жәнібек, сен ештеңе байқамадың ба? Жоқ аға. Тыныс алып кеттік ау деймін. Жаңа жылқы шаға қарақшылар туралы айтқан еді. Қарақшы? Мен өмірде қарақшыларды көрмеппін. Әне, анда біреулер бар сияқты. Керей, өтінемін көрейікші. Жарайды. Бірақ көреміз де қайтамыз. Әттен қаруымыз жоқ. Менде сақпан бар. Ей, көңілдіреген жоқ па? Біздің билегіміз келіп тұр. Көңілдісін өзің бастамасаң. Еркін дала еркесеміз біз қарақшы біліп қой. Қайда жүрсек қарнымыз тоқ, күнде думан, күнде той. Басқаларша еңбек етіп, бел ауыртып жатпаймыз. Шарап ішіп шалқып тасып, біздің өмір қызық қой. Керуендер өтіп берсін жібек жолы бойында. Керуен басы береріңді өз еркіңмен дайында. Күміс теңге жібек мата бола берсін бәрібір. Аңыз етіп ел айтады ертең біздер жайында. Қорқытамыз, тонаймыз, босалаймыз оңаймыз. Алтын күміс теңгелерді сыңғырлатып санаймыз. Саудагерді қанаймыз, асырлашы талаймыз. Оңай олжа келіп тұрса қорғаламыз қалаймыз. Қарақшымыз қаталмыз, ел тонаймыз далада. Шын болады біз дегенде қарияда балада. Ұрлық түбі қорлық деген дана сөз бар халықта. Кім айтса да тауып айтқан түйіп алшы санаңа. Ей, мынау қайдан шықты? Сайтан емес пе өзі? Кімсің ей? Сендер қоршаудасыңдар. Тұтқындарды босатыңдар. Қоршауда дейді? Ешкім жоқ қой. Оны немен дәлелдейсің? Ей, бұл қалай болды? Тағы дәлел керек пе? Қай жерден атылды? Білмеймін, байқамадым. Абай болыңдар. Ай. Ай. Тұр, зәреміз алды ғой. Албақ мұрын, енді не дейсің? Қаш, Жәнібек, қаш. Қаш. Өшірініңді. Деген жоқ. Қазір мен оның әкесін тантайын. Тапқан екенсің ойнайтын адамды. Сталдың ба? Мен саған тас атқанды көрсетейін.
Кәне былай тұр. Алысқа замаңдар дегенім қайда? Біз тай үйретіп. Құрай қайдан ештеңе шықпайды. Керей, тұтқындарды босат. Қазір. Айғайлама дедім ғой. Құлақты жарасың. Ал сендер неге айғайламайсыңдар? Болды, беріліңдер. Мәсіған. Мен құмырашы шебермін. Заттарымызды саудалауға келе жатқанбыз. Қарақшылар қапыда басты. Қай шақардан боласыңдар? Отырарданбыз. Рахмет, балалар. Сендер болмағанда не болар еді? Мен... Бұл Жәнібек, ал мен Кереймін. Мен Айшамын. Ал мынау сендерге естелік болсын. Сау болыңдар, Алла жар болсын. Сау бол. Жолдарың болсын. Сау болыңдар, балалар. Батыр ата, бізді қалай тауып келдіңіз? Ақсақалды қария айтпағанда білмес едім. Ол қандай қария? Мен оны көрдім. Бір Алла сақтады. Қарақшылар жазым етсе не болар еді? Түсіндік, Батыр ата. Жарайды, енді мұндай қайталанбасын. Батыр ата, бізге көрінген Қыдыр ата емес пе? Әбден мүмкін. Сендер не күлкен тыңдамайсыңдар? Ордадан рұқсатсыз алшақ кеткендерің қалай? Әке, мен кінәлі. Мен. Хан әке, менен болды, кешіріңіз. Осы істерің ел бастайтын сұлтандарға лайық па? Жарайды. Бір ашуыңды маған қый. Ал сендердің бір-біріңе араша түскендерің жақсы қасиет. Біз Болат екеуміз қандай бауыр болсақ, сендер де сондай жақын болуға тиіссіңдер. Сендер жұптарыңды жазбай жүрсеңдер ғана мақсаттарыңа жетесіңдер. Осыны бір сәт естен шығармаңдар. Иә. Ал балалар, сендер бара беріңдер. Хан ием, маған айтарыңыз бар ма? Аталық, талай айқастарда, қаншама сын сағаттарда менің сенімді серігім болдың. Алайда саған бір өтінішім бар. Айтыңыз, хан ием. Таңбалы тастың басындағы жайды көрдің. Аумалы төкпелі заман болғалы тұр. Бір бәлені ішім сезет. Айтарым, Керей мен Жәнібек саған аманат. Алаң болмаңыз, хан ием. Олар үшін жаным құрбан. Бүгінгі жаттығуда не істейді екенбіз? Тағы да сақпан атпасақ болғаны. Батыр ата, өткендегі қашқанға тигізіп атқаннан бұлтару дегеніңізді түсінбедік. Қорамсаларыңды алыңдар. Мынаушы жоқ жебені не істейміз? Тайларыңды атыңдар. Не үшін? Ет ауырады ғой. Бұл тай сендерге сауын бие емес. Жорық аты болсын десеңдер. Атыңдар. Атыңдар.
Міне, атқаннан бұлтыру деген осы. Жылқы көзі жылғадағыны көрет деп қазақ бекер айтпаған. Енді бұл тайларың сендерді жауып тұрған жебенің арасынан алып шығады. Ал шаңшың ұрысқа көкпардың додасына түскенде үйренеді. Түсіндік, Батыр ата. Біз ұрысқа дайынбыз. Мырза, мұнда жай жүрсіз бе? Мұндай уақытта адам жай жүруші ме едім? Мынау Қарабек емес пе? Мен сендерге бостандық сыйлайым, бірақ оның өтеуі бар. Не істеу керек? Әйтсе де сендер үшін түк емес. Қысқасы, таңертең барақ хан Моғолстан ханы Есенбұғаға қонаққа барады. Әлгі Қарабектен хабар бар ма? Хабар ошарсыз, көрдім дегенде ешкім жоқ. Жарайды. Әзірге ел тыныш. Жаста болса Әбілқайыр елге бас көз бола тұрар. Біз келгенше ештеңе бола қоймас. Көрші ұлыстармен ынтымағымызды нығайту керек. Бізді қонаққа шақырған Есенбұға ханның да ойы осы болса керек. Алайда ойраттардың не ойлап отырғаны белгісіз. Соны ұмытпайық. Хан ием, абайлаңыз! Ханда! Қалғандарыңмен шатыр құрыңдар! Тезіре! Ауырым! Ханға оқ түйді! Әбілқайыр сұлтанның дастарханынан дәм тату біз үшін үлкен мәртебе. Қарабек, дәстүрді бұза алмайым. Қонақ болсаң отыр. Қаралы хабарды естіп, қабырғам қайысып отырған аздай. Сен не бетіңмен келіп отырсың? Таңбалы тастағы таңбаңның жоғын қалай түсіндіресің? Түсіндірейін, сұлтан. Барақ хан өлді. Болат сұлтан ауыр жаралы. Ендігі тақ сіздікі.
Ей, Қарабек, сен сатқындығыңмен қоймай мені азғырайын дедің бе? Сұлтаным, ас иесі мен дәмді. Менікі жай ақыл ғана. Әттен қонағымсың. Әйтпесе басыңды алар едім. Сабыр сақтаңыз. Ертең сіз хан болғанда, менің басым сізге керек болады. Хан болып ел басқару оңай дейсің бе? Сұлтаным, тақ мынау балғымыздан да тәтті болады. Дәмін алсаңыз құмарына түсесіз, әлемді басып жан шисіз, дегеніңізге жетесіз. Алыңыз. Сен дұрыс айтасың. Келесі хан мен боламын. Әбілқайыр хан жасасын. Жәнібек, қайғыңа ортақпын. Әкеңнің орнын ешкім толтыра алмайтыны белгілі ғой. Бірақ біз сенімен біргеміз. Бұл опасыздардың ісі бір ұшы сендерге тимес екен. Ата, ал содан соң не болды? Оларға қарт батырдың көмегі тиген болар. Я, ата, Керей мен Жәнібектің қалай хан болғанын айтып беріңізші. Онда әр қарай тыңдаңдар балалар. Әбілқайыр салған салық мөлшері халыққа ауыр тиіп, ханға деген ел наразылығы күннен күнге күшейе түсті. Елдің қасіретін көріп, Керей мен Жәнібек те ер жетті. Хан ием, Керей мен Жәнібек сұлтандар келіп тұр. Иә, сөйле, Керей. Ел еңсесі езіліп, ынтымағы дырап жатқанда, думандатып жатқандарыңызға жол болсын. Немеле, қарағалық қайғырды екен деп, хан қара жамылу керек беді? Ұсақ түйекпен ханның мазасын алмай, келген шаруаларыңды айтыңдар. Хан үшін халықтың мұңа ұсақ түйек емес, ең маңызды мәселе болар. Хан аға, көзіңізді ашыңыз. Таңбасын бөлек салған мына Қарабекке төрден орын беріп, тайраңдатып қойғаныңыз. Тоқтат! Мен сендерге аға емес ханмын. Ендігі жолы алдымда тізерлеп отыратын болыңдар. Маған ақыл айтуға келген болсаңдар, боссыңдар! Өлтірік өсіп бөрі болды. Бүгін азуын көрсетті. Ертең сізге де шабат. Қапы қалмаңыз. Олай болса, тірсегін қи олардың. Құп тақсыр. Оларды аңға шығып, сейіл құруға шақырыңыз. Ар жағын өзім жайғастырам. Әбілқайыр хан сендерді не үшін аңға шақырды екен? Соны түсінбедім. Түсінбейтін несі бар? Өткендегі әңгімені жуып шаймақ болар. Қазір саят құрып көңіл көтеретін кез емес. Иә, мүмкін оңашада айтар әңгімесі бар шығар. Әйтеуір сақ болайық. Шоу жануар. Стандар! Ай, қамысына кірет қазір! Стандар, атыңдар! Атыңдар! Қамысына кірет қазір! Ал сұлтандарым, қанжығасы майланған бірінші адамға алтын зерлі қасқыр ішік жабылады. Бәрекелді! Ханның жомарттығына разымыз. Ал, қамыс ішіне кім кіреді? Мен кіремін.
Мен де әзірмін. Сендердің өжет екендеріңе күмәнім жоқ. Алайда сақ болғайсыңдар. Оу, батыр. Шәкірттеріңнің шамасын көрейік. Ал, бара ғой. Жәнібек сұлтан, Керей қайда? Болмады. Жәнібек сұлтан жасасын. Жаса, Керей сұлтан! Сұлтандар ерледі. Олардың батыр болып өскенін көрдің ғой. Қалайда көздерін құрту керек. Иә, олардың батырлығы сорымыз, көздегені тағыңыз. Ендеше, тездетіп амалын тап. Орындалады тақсыр. Хан ием, ойрат ордасынан елші келді. Әбілқайыр хан, қонтайшымыз саған дұғай сәлем айтты. Бұдан бұлай, ойратқа салық төлейсің. Уақытында төлесең өмірің тыныш, ордаң бүтін болады. Дұрыстап ойлан, қонтайшы ек сөйлемейді. Жетпегені осы еді. Енді не дейсің? Салықты халық төлейді. Сіздің неңіз кетеді? Елді езіп ұстасаңыз ғана бас еді. Менің соңымнан ер. Керей сұлтан, аналдырған алтындақ сені күтіп тұр. Әйтпесе, Жәнібектің де көздегені сол тақ. Керейдің де көздегені сол тақ. Әкеңнен қалған таққа ие болғысы келеді. Ал ол тақтың мұрагері тек
ғана сенсің. Тақ бір жерде бақ бар, дүние байлық, билік пен мансап бәрі сонда, бірақ тақ біреу, ал сендер екеусіңдер. Кім бірінші жетсе тақ соныкі, тезірек, тезірек. Өлтір оны. Әйтпесе қазір сені өлтіреді. Өлтір! Қара ниет қарақшыларым, қайдасыңдар? Бұлар баяғы қарақшылар емес пе? Иә, дәл таптың, сұлтан. Сендердің кесірлеріңнен біз тарға басқа қамалып қорлық көрдік. Ал енді сен де біліп ал, Жәнібек сұлтан. Сенің әкеңе қадалған жебе менікі. Немене? Енді сендер де осы жерден тірі шықпайсыңдар. Ах, қанішер жауыздар! Жәнібек! Жәнібек, өлтіре көрме, өтінем. Шымын жанымды қия көр. Жәнібек, байқа! Бұлар баяғы қарақшылар емес пе? Иә, солар. Менің әкемді де осылар өлтіріпті. Бұл сендерге жасалған екінші қастандық. Ал бұларды кім жіберген? Қарабектің ісі емес пе? Әбден мүмкін. Таңнан қалмай жолға шығамыз. Біраз уақытқа дейін бой тасалау керек. Қайда барамыз? Ұлы ғұламалар шаһары Отырарға. Отырарға? Айшаның ауылына ма? Саған айтты ғой, ғұламалар еліне деп. Ассалаумағалейкум, ақсақал. Уағалейкум ассалам. Көш көрікті болсын.
Ей балам, несін айтайын. Бұл елден береке кеткелі қашан. Ханымыз адам танымастай өзгерді. Ауыр салықты көтер алмай көшіп барамыз. Әттең қолымыз қысқа. Қозы көш жер жүрдік, жағашпайсыздар ғой тіпті. Іштеріңіз піспады ма? Батыр ата, отырар әлі алыс па? Олай болса мен сіздерге ән айтып берейін. Жол қысқарсын. Қолымда бір қамшым бар, ақау бүлдіргелі ай. Айтайын мен бір сөзді күлдіргелі ай. Орныңнан әр отырмай, ақау дермен отырай. Қолымда қармағым жоқ, бүлдіргелі ай. Ай-югай, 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 ай, ағдариғай бүлдіргелі ай. Ай-югай, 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 ай, ағдариғай бүлдіргелі ай. Қолымда бір қамшым бар, ақау бұнақтаған ай. Бәйгеден екі ателді ойнақтаған ай. Жүрмесіңе сен аман, ақау деу қарағым ай. Көзіңнен айналайын жайнақтаған ай. Ай-югай, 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 ай, ағдариғай ойнақтаған ай. Ай-югай, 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 ай, ағдариғай ойнақтаған ай. Ай-югай, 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 ай, ағдариғай ойнақтаған ай. Міне, келіп те қалдық. Отырар ғажап қала екен. Көгілдір күмбездері қандай. Иә, бұл шаһарда Айша тұрады. Мен жай ашейін, расында да әдемі қала екен. Ай-югай, ай-югай, ай-югай. Ішке кірейік. Батыр ата, мына белгіні сіздің қылышыңыздан көргенбіз. Иә, дәл өзі. Оны дұрыс аңғарғансыңдар. Ішке кірейік. Енді ұстаханаға не үшін келгенімізді түсінесіңдер. Амансың ба, қандыбалақ досым? Армысың батырам, ат көлік аман келіп жеттіңдер ме? Аллаға шүкір сапарымыз сәтті болды. Ал өзің қалайсың? Қартайып қар ұстауға жарамай қалған жоқсың ба? Жоға, о не дегенің? Жауға қарсы бірге шабайық десең, мен дайынмын. Бәрекелді достым. Менің өтінішімді орындап қойған боларсың. Иә, сенің тапсырысыңды дайырлап қойдым. Әкеліңдер. Мынау менің шәкірттерім.
Саған берген тапсырыстың иелері осылар. Онда бұлар осал жігіттер болмады ғой. Қанекей. Шарболатты 100 рет шоққа салып, 100 рет құдық суына малып шыңдадым. Мінекей, өзің сынап көр. Алғане, сынап көрейік. Міне, нағыз батырға лайық алмас қылыш осы. Сіздерге рахмет. Бұл қылыш ел мүддесіне қызмет ететін болады. Жаумен бетпе-бет келсем ғой, жайратып салатын. Ол күнде алыс емес. Бірақ күш пен қарудан маңызды нәрсе бар. Енді сендерге соны үйрену керек. Біз қашанғы үйрене береміз? Ержеттік емес пе? Құдай қаласа сендер келешекте ел бастап халық қамын жейтін азамат боласыңдар. Дана, кемеңгер адам ғана елін әділ басқарып дегеніне жеткізеді. Ол үшін білім керек. Қараңдаршы. Ұлы дала төсіндегі мына шаһар әлемге әйгілі қаншама даналарды шығарды. Таңертең сол білім ордасына барамыз. Қандай ғажап қала. Ассалаумағалейкум, ұстаз. Уағалейкум ассалам, бауырларым. Төрлетіңдер. Қателеспесем, Болат сұлтанның ұлы Керей мен Барақ ханның ұлы Жәнібек сұлтандар емес пе? Иә, бойымдағы бар өнерді үйреттім. Енді сұлтандар білім алса деймін. Тағы бір айтарым, бұлардың мұнда келгенін ешкім білмеу керек. Түсіндім. Ал сұлтандар адамзат ақыл ойының бар қазынасы жиналған жер бетіндегі ең үлкен білім орнының бірі отырар кітапханасына қош келдіңдер. Білекті бірді, білімді мыңды жығар деген. Міне мынау адамзаттың екінші ұстазы өзіміздің Әл-Фараби шығармалары. Мынау Барзғандық Махмуд Қашқари, ал мұнда баласығындық Жүсіп еңбектері. Сол жақта ғылымның серкесі Ибн Сина. Міне сіздерге керегі осы болар. Құтағыду білік. Анау сөрелерде Аплатон, Пифагор сынды Рум ғұламаларының кітаптары бар. Иә, бұл шығыстың шайыры Омар Хайям. Бірақ бұл кітапты оқу саған әлі ертелеу болады. Мұнау не өзі? Дәл қазір сен әлемдегі тепе-теңдікті бұздың. Аспан әлемі туралы Ұлықбектің еңбектерін оқсаңдар, бәрінде түсінесіңдер. Ал жерге жақындап келе жатқан құйрықты жұлдыздың бетін қайтару туралы бұл кітаптарда ештеңе жазылмаған ба? Бұл сұрақтың жауабы бір Аллаға ғана аян. Өйткені аспан әлемінің біз білмейтін құпия сырлар өте көп. Айтқаныңды орындадым, әміршім. Елдің бірлігін жойып, берекесін кетірдім. Орданың шаңырағы шайқалып тұр. Сен Керей мен Жәнібектен көз жазып қалдың. Оларды қайткенде де табу керек. Сол екеуін қолдайтын бір күш бар екен анық. Түсіндім. Жер астына кіріп кетсе де табамын. Мына кітапта Ұлықбектің 1000-нан аса жұлдыздың орнын белгілегені жазылыпты. Және ол Әбу Насыр Әл-Фараби бабамыздың еңбегіне көп сүйенген екен. Ол кісілерде көп ғылымды игеру қайда? Неге олай дейсің? Біз де жақсы білім алуға ұмтылуымыз қажет. Бүгінге жетер енді Керей. Біраз бой жазып, қала аралап келсек қайтеді? Сен бара бер. Мен әлі біраз отырып,
мына кітапты аяқтап тастайын. Жарайды, өзің біл. Мен барып қаламен танысып қайтайын. Амансыз ба, бейтаныс ару? Кешіріңіз, сіз құмыра жасайтын шеберхананың қайда екенін білесіз бе? Білемін, бірақ есіме түспей тұрғаны. Мүмкін бір зат сатып алсаңыз, есіме түсіп қалар. Олай болса, мен сіздің мына гүліңізді алайын. Бұл гүл жарайды, сізге берейін. Есіме түсті. Мына көшеге бұрылып тіке жүрсеңіз, алдыңыздан биік мұнаралы үй шығады. Сол тұстан шеберхана көрініп тұр. Рахмет сізге. Келіп тұрыңыз, мырза. Айша? Бұл кім өзі? Жігітім, жайма? Мен жай Айша керек еді. Айша ма? Ол келесі шеберханада. Айып етпеңіз, қателесіп қалыппын. Қабат деген ай, ыңғайсыз болды. Сәлем бердік. Қазір күте тұрыңыз. Мен жаңа ою үлгісін жасап жатырмын. Былай, енді былай. Міне, дайын болды. Айша, мен... Әкеліңіз. Мінекейіңіз. Иә, бұл құмыра 6 жыл бұрын менің шеберханамда жасалған. Мұна жердегі бояуы кетіпті ғой. Бірдеңе тиген болар. Әйтпесе біздің бояуларымыз ғасырлар бойы өшпейді. Айша! Жарайды, мен қазір жөндеп бере қояйын. Міне былай, содан соң былай. Құмыраңыз дайын болды, ала қойыңыз. Жаныбек, сен мұнда қайдан жүрсің? Айша, мен сені іздеп келдім. Керейде осында. Мені? Қызық екен. Ал сенің өрнегің әдемі екен. Мен де жасап көрейінші. Қолыңнан келсе көр. Несі бар? Мен жақында ғана кітаптан оқыдым. Біздің жерімізге келген бір саяхатшы өнерімізге қатты қызыққан екен. Аты Мақрұм Полат екен. Марко Поло шығар. Солай болар. Міне Айша, дайын. О, шабытпен сауынғаны көрініп тұр. Рас айтасың ба? Жоқ, ойнап айтам. Бұлар кімдер екен? Олар ойраттар. Халықтан жиған олжасын алып барады. Ойраттар бізді қашанғы қанайды. Оларды орнына қоятын кез келген сияқты. Жүрек қалауларың білсін. Өз әрекеттеріңе жауап беретін кездерің келді. Біздің жолымызды бөгейтіндей сендер кімсіңдер? Біз Әбілқайыр ханнан тиесілі салығымызды алып келе жатырмыз. Жолды босатыңдар.
Әйтпесе, Мен Болат Сұлтанның ұлы Кереймін. Халықты жылатып жинаған құнсалықты осы жерде қалдырыңдар. Ал Қонтайшыға айта бар, енді біздің елді мазаламасын. мынау не деп тұр өзі? Басыңды шауып, Қонтайшыға қоса апарайық онда. Ей, не болды? Өлтірді! Кетті Керей. Шу! Жәнібек кетті! Кім екенімізді көрсеттік ау шамасы. Батыр ата, қандай баға бересіз? Қиын сәттер әлі алда. Бай болсаң елге пайдаң тисін. Батыр болсаң жауға найзаң тисін деген осы. Өркендерің өссін қарақтарым. Бірақ бүгінде күлкімізден күңіренісіміз көп болып тұр. Үстем салықтан ел қатты жүдеді. Бұл заман қайда барады екен? Қабырғамыз қайсып жүргелі қашан? Қайда барсам, халықтың айтары осы. Түнде ұйқымыздан, күндіз күлкімізден айырып отырған бұл біздің де мұңымыз. Мына ұлы даланы мекен еткен бабаларымыздың әділдікті ту етіп, елін еркін өмірге жеткізген ерліктері тасқа қашалып жазылған. Еркін ел ғана алдына асыл арман қойып мақсатына жете алады. Бақ ынтымаққа барады екен. Біз бірігіп қана мақсатымызға жетеміз. Ел болып, ірге бекітіп, еңсе көтеретін кез келді ағайын. Қыр астында көз алартып жау тұр. Ұлымыз құл, қызымыз күң болмасын десек, ошағымыздың түтіні түзу шықсын десек, бес саусақ бірігіп жұмылайық. Шешу шұрсқа түсетін кез келді. Ниетіміз бір болса, батаңызды беріңіз, ақсақал. Арманың қол жетер жерде болсын, халқыңның қалауы сенде болсын. Алла жар болсын, аумин. Я, айта бер, не бітірдің? Ханды азғырып, Жәнібек пен Керейге қарсы айдап салған едім. Болмады. Мен берген қара дәрінің әсерінен бе, жорыққа бара жатқан ханымыз жолда қайтыс болды. Енді не істейміз? Тыңда, Қарабек. Сен Қонтайшыға барып, оның сеніміне кіруге тырыс. Ханның қайтыс болғаны туралы хабар оларға ендігі жеткен болар. Ойраттардың сақшыларына шабуыл жасаған Керей мен Жәнібек екенін айтып бар. Оны білсе Қонтайшы олардан кек алмай қоймас. Ал екі сұлтанмен соғысып, әбден әлсіреген сәтте Қонтайшының көзін жою қиын емес. Оқтың ба? Оқтым, әміршім. Сонда так менікі болады. Солай де, Қарабек. Ол екеуінің сонда не көздегені бар екен? Ұлы Қонтайшым,
хан тағынан дәмелі Керей мен Жәнібек сұлтандар өз алдына ел болып, әскер жинап сізге қарсы тұрмақшы. Егер де сіз олардан бұрын әрекет жасасаңыз, бүкіл Дешті Қыпшақ жеріне өзіңіз ие боласыз. Жаман емес. Маған мыңбасы қара жалды шақыртыңдар. Сен ініңнің кімнің қолынан мерт болғанын білесің бе? Білсем, қанын судай шашып, кегімді қайтарар ем. Айтыңыз, әміршім. Ендеше тыңда, сенің ініңді өлтіріп, маған тиесілі салықты тартып алғандар Керей мен Жәнібек сұлтандар екен. Керей мен Жәнібек? Рұқсат етсеңіз, дәл қазір аттанам. Екеуінің де басын шауып алдыңызға алып келмесем, қара жал атым құрысын. Әскерлер жорыққа дайындалсын. 3 күннен соң аттанамыз. Әміріңізге қолдық. Ал сен, Қарабек, бізді бастап барасың. Бұл қызметіңнің өтеуіне не сұрайсың? Айта бер. Ұлы Қонтайшым, мендей пақырыңызға Жібек жолы бойындағы Тарас шаһарын берсеңіз жетер еді. Дегенің болсын, бара бер. Өз елін сатқаннан қайыр жоқ. Ертең бізді де сатып кетеді. Жорықтан соң көзін жой. Олар жорыққа шыққалы жатыр. Қолы бізден 2 есе көп. Несі бар? Әр қайсымыз 3 ойратқа татсақ, олар көп емес екен. Міне, күші басым жауды, ақылмен жеңетін кез келді. Мұндайда айла керек. Ендеше ақылымызды ортаға салайық. Әне, қарауыл төбеден белгі көрінді. Қане, атқа қонайық. Жәнібек, дабылдың белгісін бер. Сарбаздар, кім екенімізді танытар сәт туды. Мына ұлы даланы мекен етеміз, не жоқ боламыз. Жау алдында тізе бүгіп тірі тұрғаннан, тіке тұрып өлген артық. Бүгінгі ерлігіміз, ертеңгі елдігіміздің басы болмақ. Тәңіріміздің өзі қолдасын. Олардың қолы қанша? Бізден 2 есе аз, әміршім. Қаражал! Тағы да сен бе? Жолымнан былай тұр. Анау құйрықты жұлдызды көрдің бе? Күш мен жақта. Бүгін сен жеңілесің. Біздің айқасымыз әлем жаратылғаннан бері ешқашан толастаған емес. Бірде сен, бірде мен жеңдім. Ол бүгін кімнің жеңетінін құдіретті күшті бір Алла біледі. Әлде сен аққа құдайшақ екенін ұмыттың ба? Мені де қолдайтын күш бар екені есіңде болсын. Барлығын жермен жексен етем, мәңгілік түн орнатам. Ей, қазақтар! Дәл осы жерде қандарыңды судай шашып, құзғын қарғаларға жем қыламыз. Батырларыңның басын найза қылып, ұлдарыңды құл, қыздарыңды күң етеміз. Керей! Інімнің қаны сенің мойныңда. Қанға қан! Шық жекпе-жекке! Керей! Алла жар болсын!
Ұстаз! Жәнібек, Қарабектен төс белгін алып, таңбалы тасқа жеткіз. Бар. Қазір сені ме? Жәнібек, кешір. Мен сенің әкеңдің сенімді серік едім ғой. Мені қара басты, мені сайтан азғырды. Тірі қалдырсаң, өмір бақи құлыңма өтем. Жәнібек, өтінем. Онда бар сол сайтаныңа. Айқасымыз мұнымен әлі біткен жоқ. Біз әлі кездесеміз.
Ханды ақ киізге көтерейік. Уа халқым, біз бүгіннен бастап қазақ деген ел боламыз. Мына ұлы даламызды жанымыздан артық қастерлеп, қанымызбен қорғаймыз. Іргесі берік, туы биік бұл ел келер ұрпаққа аманат болсын. Ұлы дала елі мәңгілік болғай деп тілейік. Міне балалар, бұл бабаларымыз осылай қазақ елінің іргесін қалап, келер ұрпаққа, яғни мына сендерге аманат етіп қалдырған. Қандай ғажап оқиға. Өткен тарихымыз ерлікке толы екен ғой ата. Дұрыс айтасыңдар балаларым. Сендер өз тарихымызбен мақтануға тиіссіңдер. Еркін, Болат, үйге қайтыңдар, кеш болып қалды. Рахмет сізге ата. Біз де өскенде елімізді қорғайтын батыр боламыз. Сау болыңыз ата. Мақсаттарыңа жетіңдер, айналайындар.